Assalamu alaikum hürmetli görürmenler. Hayırlı tan. Bu yıl kısa ayı öte soğuk oldu bilesizler Özbekistan'da. Hazır osı kibir soğurup etken ağaçlarda körsetemin şemis beretin. Mine mine kurbağamızda suğuk orup ketti. Bırak bunday suğuk köpten beri bolmağan joğ edi. Mına kurmağını jıl sayın suğuk urmaytın edi. Mına 5-6 jıldın kurması edi. Sol suğuk orup ketti. Sizlerge aytayın degenim suğuk orup ketse de sizler sal sabır kılıp kütüngizler. Birbirler suğuk orup ketti deyip kesip tastauı mümkün. Men mına jerde mine az gantay körünüp turgan şağır mineki jäne mynanın basında mineki janı bar sıyaqtı belkim joqarı jağından bulay kesip tastap kütsek belkim mınau mine mına jağında da bar eki birtük aşıp turuptu mineki sol belkim ösüp ketuwi mümkün aytayın degenim kütüyük sizler de kesip tastamaŋızdar mine köp jerde estip jatırmın. Kurma, anar, sol siyaqtılarda. Jene de mına kurmanın başka da türleri bar eken, bärin suğurup ketken. Anjer, kurma, anar, sol siyaqtılar suğurup ketken. Sol üşin kütüngizler belkim ösüp kalar. Endi bunu kesip tastasaŋızdar boladı, bırak mına aşvatırgan bürtük ertengi günü şaka çıkarıp japrak çıkarıp ketse şaka çıkarıp japrak çıkarsa bul degen söz 2-3 yıl utasıŋdar. Belkim kelesi yıldarı kaytadan küş alıp özünün kalbine kelüü de mümkün. A kesip tastasaŋızdar ol şay ağaç bolup ketedi. Jäne bir ayta ketetin närse mineki hazır anarı da körsetein mineki. Mine anar da mineki osılay mine şıkıp kaldı. Amına eskisi mine. Bunu da kesip tasasaŋdar boladı. Özi mine tübinen şıkıp jatır. Bırak endi bu yıl bul salmaydı. Belkim kelesi jılı bu yıl jaksılap tıŋaytkıştarın berip jaksılap karasak belkim jemis beruü de mümkün. Nege degende bulardın tamırı tereŋge ketken. Sol üşin bunu jaksılap karasaŋdar kelesi jılı жемис беруі де мүмкін, белгіні бермейді. Міне мынау да 7-8 жылдың анары еді. Мінекей суырып кетті. Міне түбіне бірақ шықты. Айтайын дегенім, кесіп тастамаңыздар, күтіңіздер сәл. Енді міне жерге мінекей асқабақ егіп қойдық. Мінекей құр жатпасын жанжағасы деп мынау да өсе береді, мынау да өсе береді. Екеуін мынаған су қойғанда, мынаған да тыңайтқышын беріп істесеңіздер болады. Мен мынау қыстың күні алып осы жерде кескен едім, мына жерге де түсіп қалды. Бұл шөптің аты құсқонбас деген шөп. Аз көріп қалдым мінекей осы жерге келгенде. Енді осы жерде кескен сияқтымын, осы жерде сол түскен болуы мүмкін. Бұны неге мен алып жатырмын? Бұл және бір айта кететін нәрсе. Осы құсқонбас деген шөп мінекей бауыр ауырғандарға егер қайнатып ішсеңіздер өте күшті пайдасы бар мінекей осының. Қазір мынаны жуып қайнатып ішсе де бола береді мінекей. Қазір мен сіздерге соның өсуін көрсетейін. Міне мынандай болып өседі ол. Міне кімнің үйінде болса кесіп тастамаңыздар. Міне осындай болып гүл ашады, гүлдерін жинап аласыңдар, сөйтіп қайнатып ішесіңдер. Мінекей осы құсқонбас шөбі осы мінекей. Міне мына жерде де бар. Мен бұны кеспейтін болдым, алып тастамайтын болдым, өсе берсін. Мен өзім қайнатып ішіп жүрмін. Ауырсаңыздар да ауырмасаңыздар да ішіп тұрсаңыздар өте күшті пайдасы бар. Аптекаларда көрсеңіздер осының шөбін сатады. Ал мынау
üyümüz kaldığında olsa tiğin dar deyin söz. Neki. Yeni bir ayta getirdinlerse bizim kanalımıza tirkeldiñizler. Köp degen jaqsı osunday videolar sürüp baramız. Yeni bir ayta getirdinlerse mine mınanı hazır kesip tastap biz lahtırıp ya jaqıp jibermeymiz. Nege? Nege degende men sizlerge hazır körsetemin. Hazır körsetemin. Ол шақасының да пайдасы жері. Міне мынандай қиярларыңыз болса, осындай етіп жасап қойсаңыздар, мінекей осындай жіптерді байлауға өте керек, мінекей. Міне осылай. Міне осылай жасап қоясыздар. Кейін мынандай жіппенен мінекей жіп көрініп тұрған шығар. Осындай жіппенен осылай байлап шығасыздар. Мына қиярды осыған неге? Неге осылай? Қияр өрмелейді неге? Осылай ілдіріп қоясыздар мінекей. Не осылай кетті. А сол ағаштың да қураған ағаштың да пайдасы бар дегенім. Енді суырып кеткенге Алланың күні не де болса кейін бәрі жақсы болады. Кейінде шыға береді. Не осылай. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Қажетті, керекті, мазмұнды, пайдалы видеолар болса осылай салып тұрамыз. Және бір айта кететін нәрсе, міне кеше осы жерде мына төменгі шақалардың бәріне құрт-құмырсқалар, нелер жиналып қалған екен деп осы жерге міне кесіп тастадым. Неге? Неге дегенде мынау өрік бене осы қареді екеуі бір-біріне тиіп ауа кірмегеннен кейін сондай ауру пайда болады. Соның үшін соны кесіп тастадық. Тез арада біліп. Неге дегенде сіздер де қарап тұрыңыздар. Бір-біріне жақын тұрған ағаштардың араларына қарап тұрыңыздар. Ол жерге ауа кірмегеннен кейін сол ауру пайда болады да сол жеміс беретін ағаштарыңыз ауырады және жемістері өспей қалады. Өткен бір видеоларда көрсеткенмін алманың сондай болып қалғанын. Үйде адам болмай қарамағаннан кейін осы жеміс беретін ағаштар сондай қурап қалған. Сол үшін әжі болса әрбір ағашқа әрбір жеміс жидекке көңіл бөліп қараңыздар. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар.